Алла тағала сахабалардың заманында жаңағы қоғамда ол кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сахабаларымен бірге жаңағындай екі жүзділер де бар еді, иудейлер де бар еді, неше түрлі жаңа адамдар бар ғой. Сондай адамдардың бірін мысалға келтіреді. Солардың біреуі, егер Алла бізге кеңшілігінен мал берсе, онда міндетті түрде садақа береміз, міндетті түрде салиқалылардан боламыз деген серт кетеді. Соны Алла тағала Тәуба сүресінде түсіндіреді. Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Ва минхум ман ахадаллаха. Олардың іштерінде мынандай кісілер бар дейді. Ләйн атаналлаху мин фадлихи. Егер Аллах тағала бізге өз кеңшілігінен берсе, яғни дүние берсе, ләнассаддақанна, сөзсіз, ешқандай күмәнсіз, міне сөзім, міне сертім, садақа берем. Бұған қоса сөз жоқ, міне сөзім, міне сертім, салиқалылардан болам деген еді дейді. Енді беру Аллаға қиын ба, оңай ма? Оңай. Сонда Алла тағала айтады: «Фаламма атаху мин фадлихи». Сөйтіп Алла тағала оларға өзінің кеңшілігінен бере салған кезде, бахилу бихи, сараңдық ұстады дейді, бергісі келмейді. Серт жоқ, ақша қызықты. Көрдіңіз бе қалай? Иман бар ғой жүректе. Бірақ дүние жеңетін де иман болады екен. Дүниеге жеңіліп қалған деген нәрсе де болады екен. Қауіпті нәрсе қандай? Бахилу бихи дейді, сараңдық ұстады дейді. Сосын уатауаллау, мен негізі сертті олай бермеген едім. Уахум муғридун, сөздерінен теріс айниды дейді. Бұндай қылықтың зардабы не деп ойласақ, зардабы өте қорқынышты екен. Мына пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бір хадисінде айтады, Абу Хурайрадан жеткен: «Ла яджтамиғу лиману вал куфру фи қалби имриин». Адамның жүрегінде иман мен күпірлік бірге жасай алмайды дейді. Не мынау, не мынау. Бұл екеуі де болмайтын кезде бір нәрсе болуы мүмкін екен. Екеуі жоқ, басқа бір нәрсе келген. Күпірлікке жақында бірақ ол. Күпірліктігі. Сонда атаға айтады, жаңағы кісілер серттен тайып кеткен кезде, фаақабахум нифақун фи қулубихим. Алла тағала осы қылықтарының соңын, артын екіжүзділікке ауыстырды дейді. Нифақун, нифақ берді дейді жүрегіне, екіжүзділік фи қулубихим, жүрегіне сала салды дейді. Сол жүрегіне сала салғаннан кейін мен өйтіп айтқан жоқпын негізі деген сөзді оңай айтады екен адам. Мен сертімді негізі сөзін дұрыс тыңдамаған шығарсыздар, былай деген нәрселер кетуі мүмкін да. Сол қай уақытқа дейін ол жүрегінде жасайды ол нифақ дегенде, иля яуми ялқаунаху, Алла тағаламен жолығатын күнге дейін.